Жағдайлары ауыр ғой, жа? Жағдайлары ауыр. Үшеуі өліп жатқанда. Бұл нөмір екінші қалалық ауруханаға COVID індетімен күн сайын жағдай ауыр науқастар түсуде. Бұл видеоны жазған дәрігер жансақтау бөліміндегі 25 орынның ешқайсысы бос еместігін, ал науқастар әлі де келіп жатқанын айтады. Жағдай одан әрі күрделеніп жатыр, себебі пациенттерде коронавирустың мутацияланған түрі дельта штамы болуы мүмкін. Стационарға көптеген науқастар ауыр халде түсіп жатыр, күннен күнге олардың саны артуда. Көптеген науқастар дельта штам белгілерімен түсуде. Ол деген біз іштің ауруы, көз көрудің, құлақ есту қабілетінің төмендеуі, іштің ауруы, температураның күрт көтерілуі, ентігу, буын аурулары мен көптеген науқастар түсіп жатыр. Өздеріңізді сақтаңыздар. Қалалық денсаулық сақтау басқармасындағылар вирус жұқтырғандардың саны 100% вакцина салдырмағанға дейін жалғаса беретінін айтады. Ақ халаттылар телефон арқылы дәрігермен байланысуға қатаң тыйым салады, өйткені тексеруден өтпей дұрыс ем түрін тағайындау мүмкін емес. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы қала тұрғындарын өзін өзі емдеумен айналыспауға шақырады. Тұмау белгілері сізде пайда болатын болса, яғни сізде температураңыз пайда болатын болса, буындарыңыз сырқырап ауыратын болса, енді тұмауды бәрі адамдар біледі ғой да, міндетті түрде бірінші кезекте медициналық қызметкерлердің көмегіне жүгіну қажет. Өз бетіңізше дәріханаға барып дәрі алуға болмайды, өз бетіңізше интернеттен емді алуға болмайды, өз бетіңізше телефон арқылы, онлайн арқылы емді алуға болмайды, тек қана дәрігер көру қажет. Шымкенттің бас дәрігері вакцинация қалыпты өмірге оралуға көмектесетінін тағы бір еске салды. Одан өзге бірнеше қарапайым ережелер бар. Оның біріншісі өзін өзі емдеуге және тойға баруға тыйым салу. Сондай-ақ бетперде кию, оның өзін әр 3 сағат сайын ауыстыру қажет.